Бисмиллахиррахманиррахим. Үлкен өндірістік кешен секілді ғимарат салынып жатыр екен. Іргетасын ерекше әдіспен жасапты. Бетін сұрт түсті бір сұйықтықпен тегістепті. Каристер деп түсіндім. Естушілік қабілет жетіледі біраз адамда. Тылсымның үніне жалғану жүреді. 19 санымен байланысты. Сосын құлаққа кәдімгі бір дыбыстар келе ма? Ана радионың толқындарын дәлдейді ғой істеген кезде. Сондай бір дыбыстар келетін сияқты. Елімізде оңтүстік шығыс бөлігінде жер асты дүмпуі болады деген ақпарат келді. Ол енді бірінші естушілік қабілет бар. Шыңылдап сондай бір дыбыстар келеді. Шыңылдап дыбыстар келеді. Сонан кейін бір осының екінші кезеңі бар. Ана жәндіктердің шегірткенің дыбысы сияқты шырыл келеді. Сөйтіп ана есту қабілетін өзінің сондай кезеңдері бар. Сөйте-сөйте бар, сосын бар. Бір уақыттарда тіпті мына тылсымның дыбысын да естіртеді. Кәдімгі қасыңда біреулердің жүргенін сондай тықыр сондайларын, сосын ана дауыстарды естиді сондай. Бірақ ол үшін адам өзі не болу керек та? Соны тақып алып, соған қорғану болу керек. Ал болмаса ана көбісінің жаңа көтеріліп ауыратын сондайлардың бір мәнісі олар сол ана дыбыс естуді ашып жібереді да сосын олар ана жындармен немен байланысқа түсіп кетеді есік олардың айтқандарын сөйтеді де жетектеп кетеді. Мынау тақып алу арқылы есту ол бөлек. Оның өзінің белгілері болады, тәрбиелейді сөйтіп. Аспандағы ай көрінді. Сиырдың мүйізі болды осындай. Соның арасында толған ай ар бері былай домаланып жүріп тұрды. Осындай көрініс болды. Сосын тылсыммен байланысты жерден көкке қарай осындай бір туннель сияқты не болады екен. Осындай одан кейін өзінің мына ортасында және бір жалғану несі болады екен. Менде осы жерден жалғану болды осы ортам белінен. Жан жақтан ана тура жол деген сол ана жолға қосылады деген сол жалған. Тура үлкен жолға сөйтіп күре жолға жалғанады. Сосын маңдай көздің жалғану сатысы басқышы деуіне болады. Бірінші маңдай көз мынандай үш бұрыштан өтеді екен. Одан кейін ары қарай мынандай одан ары қарай кете береді екен, тереңдей береді екен. Сонда біздікі осы және осы мен осы аралықта екенбіз. Көріп тұрған. Иә. Енді ол маңдай көздің ең бірінші мақсаты қазіргі бірінші әйелдер мына көріп келді, осындай жан тез жетіледі да. Бірақ әйелдердің көбісі маңдай көзге ол жалғанбайтын, ұзаққа қашыққа бармайтын, ол еркекке байланысты. Яғни күмісті еркектен алады. Сондықтан бақыр басты еркек артық дейді, алтын бастан күмісті еркек ат күмшік болып жалған ғой. Сондықтан әйелдердің көбісінде күміс аз ана жібі. Өзінде көзі ашылған менде сол қашықтығы аз болады. Ол еркекпен рухтан қуат алумен байланысты. Қалай рухтан қуат алады, солай қашықты не бар. Керінше еркектер әйелден сол анау алтын, алтын деген ол санаменен байланысты негізі. Сары түс санамен байланысты. Наан жақсы қабыл болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Асақам көререкше мейірімді. Алланың атымен бастайын. Бүгінгі таң намазында көрген зікірдегі көріністер. ГАЗ 69 бұрынғы УАЗ сияқты машина үсті ашық келе жатты. Машина ішінде Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов, Әлихан Бөкейхан болды. Төрт адам өткен жерлеріне гүлденіп, жарық әдемі болып тұрды. Осындай көріністе. Екінші бұрын көріністе кішкене нәрсе баланы көрсетеді. Сол баланы анасы кеудесіне салып тамақтандырайын деп еді. Бала тамақ алмай бұрылып қолына кітап алып оқи бастады. Осындай көріністе. Үшінші көрген көріністе көгершін ұшып жүрді де біздің елден ұшып орыс мемлекеті Украина, Армения, Түркия, Иран, Ирак, Пакистан, Тәжікстан елдерін аралап елге қайтып келді. Осындай көріністе.
көргөн көрүнүштө эки карга дана каталашып калды. Бирөө жүтүн алмай какалып өлүп калды, экинчиси алдындагы тамагын да алмай көрүнүп жатат. Ошондой көрүнүштө. Сәуірдің 16-сы бесін намазынан ақпараттар. Гүлнәр апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Адамның алақаны мен саусақтарынан сап-сары нұрлар шашырап тұрды. 2-7 саны көрінді. Және де Т, Ә әрпі көрінді. Үлкендеу ана көрінді, Зириана деді. Әппақ ақтықты төсіп жатты. Жанында бір басында әппақ бөркі бар қыз болды. Ол ақтықтан өзіне қарай ақ жіпті тартып жатты. Одан ағыл мазары көрінді. Зікір үнімен таудан Алла деген сөздер тарап жатты. Өте көп болды. Одан құйын айналып тұрды ортада, бәрімізді тазалап өтті. Чопан апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікір басталғанда ортада үлкен от шырақ жанып тұрды. Келесі көріністе шатырсыз тоқал там әлде мазар ма сол көрінді де, сол мазардың үстінде құйын жүгіріп жүрді. Біраздан кейін аруақтың қиналған үні келді. Одан кейін иіс келді. Иіс сыз жердің, сыздың иісі болып келді. Біраздан кейін арабша жазулар тізбектеліп өтіп жатты. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы таң. Бүгін 17 сәуір таңғы зікір ақпараттан хабар Түктібай Қарахан ата ордаларынан. Алтынай апай, алған хабарыңызды айта қойыңыз. Қайырлы таң. Осындай көрініс болды, бір үйді көрсетті. Сол үйдің несінде төбесінде қарай ма не тұрды? Крест. Католический крест сондай тұрды. Сосын екінші де бір бөлмені көрсетті. Бөлменің ішінде көп суреттер тұрды. Андай рамкаларда не де. Сосын бір кезде Гоя деп аты шықты. Клаус Жақпата басына шақырады. Сатының да неше түрі бар дейді. Біреуі дейді көпке дейді саты, екінші саты жер астына дейді. Қалғанын тауып алды. Жақсы, қабыл болсын. Бүгін сәуірдің 14-ті кешкі зікір. Ордаға мәшкүр ата келді, қалам мен ордан алыстады, қаралық сылып түсірді. Тезде темір үзетінде жаста жүргендер ойлану керек. Мен не бітіріп жүрмін? Жанұяма, халқыма пайдам тиіп жатырма? Уақытымды дұрыс пайдалы іске жұмсап жатырмын ба деп. Жоқ әлде мал табатын жаста болса да сым тетікті қолданып, соны күндіз түні шұқылап өмір сүріп жатырма? Ең бастысы сенің өз еркің өзіңде, бостандығың бар. Қаншама жандар түрмеде отыр. Олардың басты арманы сол жерден шығу. Шықсам болды, бәрін қатырамын деп ойлайды. Адам түрмеге түспей тұрып ойлану керек еді. Егер өз лайықты түрде өмір сүруге талпынып ұмтылғанда, бәрі басқаша болушы еді. Сондықтан әйел болсаң да, еркек болсаң да, ең бастысы бостандықтың қадірін біл. Анық Аллаға тәуекел етсең, Алла Тағала саған күн көрістің бір есігін ашып қояды. Ары қарай амалын шаман келгенше жасай бересің. Мал таппайтын жігіт жоқ, тек қалауын тауып қиюын келтіре алмай жүрсің, деп кетті мәшһүр Жүсіп ата. Бисмиллахиррахманиррахим. Сәуірдің 17-сі таңғы зікірдегі ақпараттар мен көріністер. Басына қалын жүн шәлі байлаған әйел көрінді. Көп аттар шауып келе жатты. Жанбұлата қолдау салды. Көз көрінді. Одан кіттей сәбидің табаны көрінді. Бір ер бала болды, екі аяғы да темірден болды. Жасыл алқапта екі ер бала доп теуіп ойнап жүрді. Жанында бір апа жүн иіріп отырды. Және К әрпі деген әріп көрінді. Көлде жүзіп жүрген үш аққу көрінді. Береке мен бірлікті сақтайтын үш аққудың басы түйісті деген көкейге үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 16 сәуір ақшам зікірінен ақпарат. Нөсер жауын жауып тұрды. Ол жауып тұрған сияқты емес, бейне бір аспаннан жерге төгіліп жатқан сияқты болды. Бүкіл көшені жуып жатқандай жол жүнекей қоқыстарды барлығын ағызып әкетіп жатты. Бір мезетте аспанда күн де шығып тұрды, найзағай да ойнап тұрды. Келесі
Küsün emip dänin ter. Irzık nesben jer anadan bolar. Bilek küşün men mağday terinde ayama. Sen terinde tüksen jer ana meyirimin tügör dedi. Ibıray Jaqayev degen ün keldi. Köp qabatlı üydün en büyük tübesinden jerge qaray sekirgeri turgan bir er adam köründü. Kelesi kerege köz köründü. O kerege közdün tört bürüşün tört adam kerip tırdı. Tört adam kozalgan kezde o şağırağ kez üydün şağırağına uqsadı. Ortasında tirep turgan dingegi boldı. Bırak da o dingekti küyüp şalıp turgan şalgan kusap köründü. Tan zikri, Jambul atanın koldağı zikri akparatı. Ayşe anamız kasiyetti ata jolına tülülüs, ak batasın berdi. Arslan baba ak besikti jalgap ketti. Kazak halkına kurbanlık ben kara küştün ıqbalın azaytadı. Elbaşı halka ata zanına atsalısu kerek. Kasındağı üç adamdan kaupı var. Arandaşılık jasamaq abay bolu bajet. Akşam zikri, Tüktuvay atanın koldağı zikri akparatı. Zikir akbaratının er öz egiligimen, Kudaydın taratından tüsken xabarga boy ısını, jalanıştıktan dayındalgan as bolsın, kez gelgen jerden jasalgan tağamdan periligi semirmek, semirtpek. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 17-ci sahur, keşke akşam namazdan Karim Olda Bayanbayata ordasından kışıgırım akbarat bölüsü çeştik. Ya assalamu alaykum ahlamet cemaat. Bugünkü körünüs zikirdeki körünüsüm nau burunga taba burunga adam nau tier giygen adamlar var qoy nau vikingler ma sonday. Sonday adamlardı gördün. Onlar bir mezitte jaa robotqa özge ausıp ketti, robot bolup ketti. Бул енді маған былай сосын он келді. Адамзат өз қолымен қазіргі дамып жатыр ғой. Ғылым бәрі дамып жатыр. Сол адамзат екі қолымен осы роботты жасап шығарып жатыр. Өте дамып жатыр. Сол дамығанның несімен өзі адамзат өзін өзі құртып жатыр. Сондай не келді. Бірақ бұл жерде аман қалатындар да бар. Ол енді жаңа біздің Абай атамыздың айтып кеткен сөздері бар. Қара сөздерінде жаңадай ақыл, жүрек, қайрат дегендей. Соның бәрі ғылым, бәрі бір неге ұшталу керек. Соны меңгеріп, соны ұстанса адам баласы ақылға келіп, жаңадай сол кезде ғана жаңағы өзін аман алып қалады. Сондай маған үн келді. Жалпы қазіргі мынау істелініп атқан роботтар бәрі соған адамзат өзі істеп жаңа құрып отыр ғой. Соның несінен осы аман алып қалатын жаңа Абайымыздың, Абай атамыздың айтылған бізге қалдырып кеткен сөздерінен соны бізге соны қолдануымыз керек. Абай атамыздың қара сөздері. Қара сөздер. Иә. Өмірімізге мән беретін не ғой? Иә. Қара сөздер айтып кеткен негізінде көркем сөздер ғой. Көркем сөздер дейміз, иә. Жалпы енді халық арасында қара сөздер деп айтылған, енді сол түсінікті болсын деп айтып отқанымыз. Қайырлы кеш. Бүгінгі кіші ақпарат шетелдердің кәсіпкер компанияларында шығын болады. Әлеумет жағдайлары төмен болады. Түріктердің басшылары өзгереді. Бұрынғы ішкі министрлер істеп кеткен құпия ұстаған құжаттар мен қағаздар табылады. Және де биылғы шаяндардан абай болу керек деп сондай ғана шағын ақпарат түсті. Assalamu alaikum. Bugün 2022 yıl, Sağırdı'nın 18. yıldızı, Düysenbi günü. Arslan Baba ordamızdan tan namazı zikir ayanları. Ali Apay. Qayırlı taŋ. Bugünkü zikirde öte boydağı atanın belgisimen keldi. Astındağı atın 9 ay izdeydi dep Qazaqta maqal bar qoy. Solay keldi. Odan keyin janağı Qazaq bağın batıstan izdeude dedi. Solay qısqaça. Endi bu jerde arqada aşıp qarasaŋız Бағымыз сол ата жолы ғой бізде, қазаққа қонған бақ ата жолы. Соны біз түсінбей өзіміз сырт мемлекетке, батысқа бет бұрып сол жақтың, сол жаққа еліктеумен қарап жүрміз әлі.
sonu ata kıskaşa bärin jinap bir makal men keltirip otur. Astındagı atın 9 ay izdeyt dep. Odan kiyin ikinci görünüşte bir kıskaşa boldu. Mügedektir arbası eken, bırak da ol jerde bir eki ayel otur eken, ayeller otur eken. Soğan bir pansionat pa bir ekenin kakbaz maŋayında jürü eken mügedek ayeller. Arbada oturgan mügedek ayeller kör. Кайрылып таң. Маңны көрсөткөнү Астананын эмканасы экен. Сол эмканада жататын бөлмөдө жаштар экен. Ота жасататын. Соған қарағанда көп жаштар ота жасатууга барат экен. Өздерінің азасына, денсаулықтарына қарай, өздерінің келген, Алладан келген қасиеттерін ұстай алмай, соны қасиет қып жатыр екен. Бисмиллахиррахманиррахим, қайырлы таң. Ер адам көрінді, қарап тұрмын, қара киім киінген. Өсіп жатқан егін алқабымен кетіп бара жатыр. Әр қадам басып жүрген сайын кішірейіп жоқ болды. Осында көріністі. Екінші көрген көріністі ұшақ ұшып жүр. Андыва көкөрінлік дейміз. Нұр шашып жүр. Шашқан нұры көбірек айналып егін алқабындағы әрбір бидайын басына барып қонып жатты. Осында көріністі. Үшінші көрінген көріністі үйдің төбесі көрінет, жаңа үйдің төбесінде не нұр түсіп тұр, күннің нұры, жаңа қарап тұрмын, әлден уақытта нұр менің бетіме түсті. Сөйтіп қайтадан жаңа үйдің төбесіне қарасам, төбеден есік ашылып, сол есіктен құстар ұшып шығып жатты. Осында көріністі. Көп, өте көп құстар. Сон үшінші көрініс осындай болды. Бүгін сәуірдің 15-і таңғы зікір. Ордаға Сарыбай ата келді, қамшысымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Өмірге адам болып келгеннен кейін жеп ішуің керек. Өзіңде ғана емес, жанұяңда саған аузын ашып отыр. Пара мен ұрлық қол емес екенін өзіңде түсініп отырсың. Байлығың елге сыймай кетел асырсаң да бір түн тыныш ұйықтай алмасаң, онда арам байлық неге керек? Мұны қазір есі барлар анық ұқты. Ендіше не істеу керек? Әркімнің өте бір іске бейімі бар болу заңдылық. Алла тағала адам баласын құрт ұстамайды. Ендіше сол көңілің ауған кәсіпке кіріс. Басында азаздан болады. Нан жабасың ба, көйлек көншек тігесің бе, құрақ-құрап өстеп тігесің бе, әйелдер әшекейге құмар. Неге өзіңді байқап көріп, сақина жүзік соқпасқа? Болмаса киіз үй жасап үйрен. Әуелі ойын баласына жаса, сосын үлкейте бер. Сұраныс болатынына сенім бар. Жүн чіріп жатыр. Сұрап алда 2-3 әйел біріксе, өздері ақ басып шығарады. Толып жатыр. Қайсы бірін айтайын. Егер бір істі қайта істей берсең, сол істің шебері болып шығасың, деп кетті Сарыбай ата.